Білесіздер ме, интернеттің жылдамдығы дамыған сайын алаяқтардың да түрлі арбау, алдау әрекеттері көбеюде. Әсіресе онлайн несие алдырып, кодты айт, ананы бас, мынаны бас деп хабарласатын алаяқтар өте көп. Солардың алдын алу мақсатында мен сіздерге айтарым: eGov қосымшасы арқылы өз өзіңізге стоп кредитті қойып қойсаңыз болады. Бүгінгі таңда біздің елде бар жоғы 5 миллионға жуық азамат қана сол бөлімге кіріп, несиеге стоп қойған екен. Сондықтан сіздер де барынша қойыңыздар, әсіресе үлкен кісілер, ата әжелерге айтыңыздар. Себебі алаяқтардың басым бөлігі, статистикаға сүйенетін болсақ, осы санаттағы азаматтар алданып жатады. Оп оңай, көп уақытыңызды алмайды. Сіз eGov қосымшасына кірген кезде басты бетте сәл төмен қарай түсіп жатқан кезде қарыздар мен микрокредиттерден бас тарту бөлімін басасыз. Яғни автомат түрде сіздің аты жөніңіз, ұялы телефоныңыз шығады. Қол қоюға өтуді басасыз. Қызметке мен міне, Face арқылы қол қойып жатырмын. Онлайн барлығы жүзеге асады. Мінекей, көрдіңіз бе, сұрау өңделді деді. 10 ақ секунд уақытыңыз кетеді. Сондықтан осындай әрекеттерді жасай отырыңыздар. Ал егер де сізге қатты бір шұғыл несие керек болған кезде, қайтадан сол бөлімге кіріп, соны өзіңіз ерікті түрде аша аласыз деп айтқым келеді. Көрдіңіздер ғой, өте қарапайым нәрсе, бірақ көптеген азаматқа пайдасы тиетіні анық. Сондықтан да осы видеоны барынша, әсіресе үлкен кісілерге бөлісе отырыңыздар. eGov қосымшасын жүктеп алып, дәл осы әрекеттерді жасап, алаяқтардан сақ болайық.